Тахау Яхтанов атындағы облыстық драматеатрда көптен күткен премьера. Барлығы 100-ден астам адам жұмылдырылған ер едіге этнофольклорлық тарихи қойылымы 3 күн бойы сахналанады. Ал бюджет құны 19 миллион теңгені құрап отыр. Қоюшы режиссердің айтуынша, бұл қойылымның басты мақсаты бабалар аманатын жасұрпаққа насихаттау. Қазақ баласы, жалпы түрік баласы өзінің бабаларын білу керек. Оны насихаттау керек және көрсету керек. Біз 1 сағат 10 минуттың ішінде барлық тарихты көрсетіп үлгере алмаймыз әрине. Ол мүмкін емес, себебі бұл жырлаған кезде жыршылар 7 сағат жырлайды екен. Алдында біз жыршылармен де тілдестік. Сол кезде 7 сағат жырлаудың өзі енді үлкен өнер ғой, былай қарап отырсаңыздар. Соны 1 сағатқа сыйдырып, баланың ойына, адамның жалпы ойына, көрерменнің ой санасына бір сәл болса да не дегенін, кім екенін айтып кету. Бұл менің 15 жылдан бері толғанып жүрген тақырыбым еді. Едіге тақырып мәселесі. Но, бірақ мен кілтін жанрын қалай, жанрын таба алмай жүрдім. Сөйтіп мен тәуекел еттім. Сөйтіп Орал қаласының жанындағы Ақжайық санаторийіне барып, сол жерде толық негізгі нұсқасын жазып бітірдім. Сөйтіп біраз алыстағы жақындағы осы сөз танитын, драма жанрының табиғатын танитын көптеген ғалымдарға, қалам иелеріне оқып бердім. Олар ұнатты, ұнатқаннан кейін енді режиссер іздей бастадық. Шығарманы Есенғали Раушановтың рухына деп жаздым, баштадым рухына.